армысыздар көпшілік. Тіркелмеген нағыз ата жұрт еріктілері Астана сапарын бастады. 11 ақпаннан бастап Астанада боламыз, сосын 16 ақпанда Алматыға қайтып келеміз. 17 ақпаннан бастап Алматыдағы жұмысымызды жалғастырамыз. Сондықтан Астанадағы және Астана маңындағы елді мекендердегі кісілер арызданамын десе, қандай да бір формада Қытайдың қорлығын, зорлығын көрген болса, пенсиясы тоқтаған болса, паспорты қиылмай жатқан болса, жерін, мүлкін тартып алған болса, туыстары қамалған, сотталған болса, қысқасы Қытай компартиясынан қандай да бір қорлық, зорлық көрген болса, барлығының арыздануына болады. Тек қана арыздануымен мәселені шешуге болады деп ойлаймыз. Ендеше Алматыдағы офисіміз уақытша жұмысын тоқтата тұрады. 17 ақпанға дейін Алматы төңірегіндегілердің арызы уақытша тоқтатылады. Соны ескертеміз.